Қайырлы күн, сізбен бірге Мақпал. Менің каналым ұнаса, лайк басып тіркеліп кетіңіз. Бүгін осындай керемет дәмі үйлер дамский палочки дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге суымызға сары майымызды салып алып, толықтай ергенше араластырамыз. Сары майымыз толықтай ерген соң, ұнымызды аз-аздан салып, араластырып отырамыз. Және де баяу отта. Біздің толықтай араласқан массамыз осылай қою қамыр болуы керек. Дайын болған қамырымызды суытып аламыз. Жұмыртқамызды бір-бірден салып, араластырып аламыз. Араласқан қамырымыз осылай қою болуы керек. Мен арнайы мешокқа салдым, сіз ас қасығымен салсаңыз да болады. Қамырымызды осылай тізіп шығамыз, өз қалауыңыз бойынша ұзын немесе осылай дөңгелек қылсаңыз болады. Дайын болған қамырымызды қызып тұрған пеште қызартып пісіріп аламыз. Бізде креміне қаймағымыз бен сахарный пудраны салып, вилкамен араластырсаңыздар да болады. Дайын болған кремімізге аунатып, қолмен немесе вилкамен араластырып, өзіңіз қалағандай формада тізіп шығасыз. Менде тарелкам үлкен болғандықтан үшеуі шықты. Сіздерде кішірек етіп, 5-6 шығарсаңыздар болады. Тізіп шықтым. Холодильникке 1-1,5 сағатқа кремі жақсылап сіңу үшін қалдырамыз. Міне біздің тортымыз дайын, ас болсын. Инста парақшамда белгілеп қойдым, тіркеліп кетіңіз.